Estaizu billah ve iz qalatil melaikatu ya Meryemu inna allaha astafaki ve tahharaki ve astafaki ala nisail alamin. Sadakallahu lazim. Ali İmran suresinin 42. ayetinde. Sol vaxta periştelir. Ey Meryem, şeksiz Allah seni tanıdı, tazarttı. Jene elimdeki barlık ayelderden ardaqtı kıldı dedi. Yani sol kese Cebrail bılay degen edi. Ey Meryem, Allah ayelder arasından seni tanıdı. Əsiresi, sağan köp şarapatın töktü. Seni kirlerden jene lastıklardan tazarttı. Sonda Yahudilerin jalılarından seni aqtadı. Senin səbide əkesi dünyaya əkeluğundu Allah'ın kudretini körsetu arqılı əlemderdeki barlık ayelderden üstem etti. Osu ayattağı birinci istafa degen yetistik ol niye mağına bildiredi? Birinci Meryem anamızın Yudeylerden kulşuluk üyine tonguş ret eyil bok kürübü. Allah Ta'ala ardaqtadı yani Meryem anamızdı. Oğan deyin Yudeylerde kulşuluk üyine eyilder kürüp kulşuluk yet almaydı eken. Kizmet yet almaydı eken. Kıp kışkantay kezine Meryem anamızda Zekeriya Peygamber sol kulşuluk üyine alıp gelgen. Sudan bastap sol kulşuluk üyinde dağılda Meryem anamız kulşuluk etti. Mine, en birinci Allah Tağalanın üstem etti degen mağınada istofa degen yetistik osu mağınada paydalanadı. Koldanılgan. Yani Allah Tağala Meryem anamızda tıngı süret ayelderden yudeylerin kulşuluk üyine kırgızıp mertebesin kötördü. Осын күнге дейін негізі бұл жердегі аяттарда әйелдерді сол уақыттарда не бар еді? Төмен көру бар еді. Екінші сорт ретінде. Олар құлшылық мынау Тауратты ұстай алмайды, қасиет кітаптарын ұстай алмайды, құлшылық үйіне кіре алмайды деген сияқты. Алла Тағала осы түсінікті нағылды дұрыс еместігін айтып осы түсінікті жойдырды. Хазірет Мәрием анамызды құлшылық үйіне қызмет етуге кіргізу арқылы. Және Алла Тағала сол құлшылық үйінде Мәрием анамызға жәннаттың нығметтерін берген. Тіпті Зәкәрия пайғамбардың өзі таң қалған. Яғни жәннаттың жұмақтың жаңа нығметтерін күздің күні, қыстың күні тіпті жеміс-жидек жоқ кезде Алла Тағала жеткізіп отырған. Осындай оқиғалар болған. Екінші истафа деген мағына екінші аятта келеді. Алла Тағала ардақты қылды. Сүзіп теріп шығарды, сүзіп шығарды деген мағыналар ғой. Бұл екіншісі Алла Тағала Мәрием анамызды отбасы құрмай, табалдырық аттамай. Не қылды? Дүниеге ұрпақ келтірді. Солай Алла Тағала Мәрием анамызды ардақтады. Және ол ұрпақ жай ұрпақ емес, ол пайғамбар болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның келетін хабар берген пайғамбар. Сәби күнде құндақта жатқан жерінен барлығы Мәрием анамызға жала жапқан кезде анау тілге келіп сөйлеп Мәрием анамызды ақтап алған бала Иса пайғамбарды Мәрием анамыз дүниеге келтіру. Алланың екінші ардақтауы Мәрием анамызды. Басқа әйелдерден үстем етуі міне осы екі мағынада. Біріншісі құлшылық үйіне кіруі. Әйел болып, тұңғыш рет қызмет ету онда өмір бақ. Екіншісі отбасын құрмай, табалдырық аттамай дүниеге ұрпақ келтіруі. Алла Тағала қаласа, бүкіл нәрсе болады екен. Сол үшін Мәрием анамыз әйелдердің несі ең қайырлысы, ардақтысы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте бар. Жұмақ халқының ең қайырлы әйелдері біріншісі İmran kızı Meryem degen. Екіншісі Хуайлид kızı Хатижа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жұбайы. Міне осы жәннат халқының ішіндегі ең қайырлы әйелдердің екеуі болып есептеледі. Сол үшін құрметті жамағат, бұл жерде де шынында да әйел әлем тербетеді дейді. Дүниеге осы әлемді тербетіп барлығымызды дүниеге келтірген бағыт бағдар берген, ақ батасын берген, ақ сүтінен адалдап бізді өсірген, тәрбиелеген шынында да ол әйелдер, ол аналар. Аналар мұң жолы ерекше.
Kur'an'da Allah Ta'ala biz birinci kalağanımıza kızdan beremiz deydi. Kalağanımızga uldan beremiz, kalağanımızga egizden beremiz deydi. Yani Allah Ta'ala'nın özü birinci Kur'an-ı Kerim'de kız balasını birinci keltiru ol jaydan jay emes. Allah Ta'ala'nın özü. Özü birinci mağız närse birinci turu Allah Ta'ala'nın ol adis tasili. Sodan keledi. Sol üçin ne üçin degende qalımdar aytat. Birinci kızı keltiru ötkeni kız bolaşaq ana deydi. Ana eldi El anadan tarayt deydi. Ayelden tarayt deydi. Alemde terpetet deyip otkan mağanası osu. Sol üçin olardın jolu jiñişke degenmen ekinci mağanasında da ardakta. Qabıl bolsun. Ahiru da'vana anil hamdu lillahi rabbil alamin.